Assalomu alaykum, kanalimizning ko'ruvchilari. Neki oldimizda ko'rib turgan zanya sotiladi. Bu Toshkentdan salingan. Hozir to'g'riroq ma'lumot beraman. Bu Nukus qalasida joylashgan bo'lib, neki bu Saranchay yilati. Oldimizda Meridian to'yxonani ko'pchilik biladi. Meridian to'yxonaning ortiga o'tsak, shu yerdan aylanib kelamiz. Neki mana Kasvoner kolleji, har yoqqa ulkan yo'l, har yoqqa qiz ketgan. Так, bu 12 sotik yerda joylashgan. 30 ga 12 qilib salingan. Бұл зданиямыз 30 метр болған үшін бұған 59-лық бетонкіден, яғни плитадан екі қатар қойылған. Так, 50 дана қойылған. Әнде бұның төбесіндегі стропилалары 20-лық дейді, 20 сантиметрлік стропилалар қойылған екен. Бұрынғы российский стропиладан, әнде бетонлары төбесінде плиталарымыз таза, жарамлы жағдайда дейді. Енді бұны алған адам қалесе бұзып алса да болады, гербіше 100 мың данада да гербіш бар дейді. 2,5 қылып бөлген, бір гербіш емес, 2 гербіш емес, 2,5 қылып бөлген деген гербішті. Іші 17 қана, жа айтып өткенмін. Поллары бар, котелы бар. Ал тарапымыз сондай кеңістік жер. 17 қана барда басты, общий. Екі мынау алды тарапы. Екі әзірде мына тарапымыздың кілті жоқ. Бірақ ашып көремін деуші болса көрсіп болады. Бұл тарапымызден кірсек бір талай қаналамыз ұшы жақта жайласқан көпшілігі. Ішкі тарапымыз ұсындай бұрынғы ескі здания. Енді мына тарапымызда да ұсындай қаналамыз жайласқан. Төбеліміз плита деп айттым. Әмімесі тас керіпштен. Ас тарапымыз әм ұсындай. Номынекі алды тарапы жаңа колледждің артында тап. Мына тараптан өтетін болсақ қазірде арендаға беріп қойыпты. Ауыл советке. Неке ішке көрінісін көрсетіп өтемін. Котелы бар бұл тарапта. Бұл жерімізде қазір 3-4 қана бар. Неке бұл тарапта. Алдымызда бір қанамыз бар. Мына бір жерімде неке жұмысшылардың коридор. Бір қана есігінде бұл жақта котел. Бұл жақтан тағы бір шығып кететін жер бар. Неке бұл тарапымызда да тағы бір бөлмесі бар. Так, жаңа айтқанымдай котел, тас кербіш, төбеміз плита, 12 сотік жер. Енді бұны зданияны алған адам әртүрлі мақсатта пайдаланса болады, өзінің бизнесін бастаса да болады, яки болмаса жақсылап ремонтлап кем тәмінленген шаңырақларға ұйғылып берсе де болады. Енді алған адам өзі әртүрлі мақсатта пайдаланады. Бұның бақасын 300 миллион сом айтып отырыпты. Яғни келісімді бақада бұл қатып қалған сен емес. Экранға телефон нөмірін жазып қоямын, беймәлел хабарласып, сөйлесіп көре бересіздер. Мәнзілі видеоның басында түсіндірдім.